жын деген әлем бар. Осы сиқыр, көз тию, жын оқу деген нәрсе туралы сол тақырыпқа кішкентай ғана тоқталып кетем. Жын әлемі деген бір қызық әлем бар. Қызықтығы сол бұзық болғандығы үшін. Адам баласы өзі жаман нәрсеге әуес қой. Сондай бір көмес нәрсеге, жасырын нәрсеге әуес келеді. Құран-ы Каримдегі аяттарға сүйенсеңіз, жындар кезінде бір далаларды мекендеп тұрып, сол далаға бір адамдар түнеуге келсе, әлгі адамды түрткілейді екен. Осы жердің егесімін мен дейді екен. Содан біздің қазақ халқында да бар осы сенім. Жердің егесі, үйдің егесі, судың егесі деген егелер бар. Бұлар жындар. Жындар. Содан әлгілер түрткілеп, өзіне құлшылық етуді, сыйындыруды әлгі адамдарға мәжбүрлетеді екен да, содан рахат алады екен. Осы бастамадан арғарай бастасақ, жын деген әлем бар. Бұл бір керемет орасан халық, көптігі адам баласынан көп. Осы жындар да біздің адам өмірімен тығыз байланыстағы халық. Сол үшін мен бұны айтып кетіп жатырмын. Ең қатты байланысы адам баласын жаратқанда, сол өзінің серігімен бірге жаратады. Ол серігі жын болады. Құран-ы Каримде оны қарин деген сөзбен келтіреді. Мысалы, Қаф сүресіндегі қарин сөздері. Адам баласының серігі болады, жыны болады. Сол үшін бізде халықта айтады ғой, жынымды келтірмеші дейді ғой. Жыным кеп тұр өзі дейді, немесе. Сол шынымен сіздің жыныңыз бар, сол жыныңыз келіп тұр да, өзі адам өзінің Құдай маңдайына жазып қойған жыны ол. Ол кетпейді ол. Ол ана тәуіптің тәуібіне барсаңыз да кетпейді. Содан ол бірге туылады адамменен, бірге өледі. Біреулер өлмейді деп те айтып жатады. Енді ол жағына кірмей қойықшы. Содан бұл әлгі жыны адамның жамандықты үндегіш болып келеді екен. Жамандыққа агитатор болып келеді. Кілең жамандықты бұйырады. Бір нәрсе, бір сылтау көріп қалса ол ойыңызға сала салады. Дереу. Сол үшін ғой адам баласына бір нәрсе айтсаңыз, бірден жаман ойлайтыны. Үзір іздемейді да. Ол осындай болды, білдім оны дейді. Ешқандай да білген жоқсыз да, ол жерде қажеті жоқ еді. Көрдіңіз ба? Бірден да кесіп ала салатын содан ол. Білгіш болады да, ол жерді ғайыпты. Ашу дұшпан дейтіні де содан. Сол ақылды кетіргеннен кейін әлгі жынның әмірі жүреді. Жамандыққа бұйырады, күнә жасатады. Қияметте Алланың құзырына келгенде әлгі жын менен адам таласып қалады екен. Көрсетеді ғой себебі көзіне Алла тағала, мынау сенің жының деп. Содан әлгі жынын буындырады екен мынау. Аллахым мынаны құртқанда да. Не болды? Осы ғой мен күнә жасатқан. Мен дозаққа баруым керек емес. Мен жақсымын, тазамын. Мынау айтты, істедім. Мынау айтты, үйттім. Сонда әлгі жыны тұрып айтады екен. Көрдің ба? Мен жай айттым ғой. Қолыңнан тарттым ба мен? Жоқ, зорлатып желкеңнен сүйредім ба мен? Істеген сен ғой. Айналайын, жасаған күнәңа мені себепкер қылма, баратын дозағыңа өзің бар дейді екен. Бұнан қайта талас шығады, қайта жанжал шығады. Алла тағала бұл екеуіне де әділетті түрде жауаптарын беріп жатады. Осы жын әлемін айтқасын шайтанды да түртпей тұрмаймыз ғой. Себебі шайтан деген сөздің мағынасы адастырушы деген мағынаны береді. Адастырушы деген мағынаны береді. Сол үшін шайтан бұл тек жын болмайды. Ол бір бөлек халық емес ол. Әрбір адастырушы шайтан болады. Ол адамнан да болады. Сол үшін Нас сүресінде айтылады ғой,
адамнан да болған, жыннан да болған шайтанның жамандығынан өзіңнен пана сұрадым дейтін содан. Жынның шайтаны бар ғой, аузу билля дегенде қашат. Адамға қанша айтсаң да қашпайды. Бетіне бақара айтып тұрып, аузу билля түгіл бақара сүресін бәрін оқып тастасаңыз да қашпайды. Ол жаман дос, жаман қоршаған орта. Енді әрбір жаман дос та жамандыққа сүйреуші болған да шайтан болады. Мұндай сол үшін біздің халқымызда айтатыны бар, шайтан мінез деп айтады халықта. Білесіз ба? Сондай сөз бар. Яғни жамандыққа тартушы мінез да. Кілең жамандықтың бір ұшын шығарып тұратын мінез. Біз енді оған бармай тұрып жынымызға қайта оралсақ, Иблис жындардың атасы екен. Адамдардың атасы кім? Адам алейхиссалам. Ал жындардың атасы Иблис екен. Түсінікті ғой, түсініктірақ болу үшін айтайын. Бірақ сол Иблис Аллаға қарсы шыққандығы үшін шайтан деген атқа еге болып, Алланың мейірімінен қуылады, лағнеттеледі. Осылайша қуылып шайтан атын алғашқы үлкен егеленген заттардың бірі осы Иблис. Ол өзінің әскерін өзінің халқынан көп алған, яғни жын халқынан көп алады. Адам халқында да қызметшісі жетіп артылады. Енді жын әлеміне келсек, біріншіден халайық. Біздің исламда жын менен адам арасындағы байланыс тыйым салынады. Ғалымдарымыз бұған тыйым салған. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көрсетіп кеткен емес бұл нәрсені, және бұған шақырған емес. Тіпті Абдулла ибн Масудтың өзін бір күні түнде ертіп барып, тоқтатып кетіп бір жерге, жанына бір үлкен алқа сызатта, осы жерден шықсаң құрыйсың деп, өзі жындарға уағыз жасауға кететін уақиғасы да бар. Осы уақиғаға қарайда әлгі кісіні жанына алмағандығы, басқа жындармен араластырмағандығы бар. Осы жерден ғалымдарымыз алатыны, жын әлемімен адам баласы араласпайды. Араласуға тыйым салынады. Өйткені бұл көбінесе адасушылыққа алып барады. Адасушылықтардың бірі кітап ашу, пал ашу, көріп келдік деген нәрсенің бәрі жын арқылы жасалынады. Егер жасалынса, ол егер шарлатан болмаса, өтірікші болмаса, егер шын профессионал болса, жынмен жұмыс істейді. Жынмен жұмыс істегенде қандай болады десе, Құрандағы пайғамбардың хадисіндегі хабарларға сүйенсек, жынмен жұмыс істегенде әлгі палшы өзінің қызметінде жындар болады. Бір палшының жанында 10-15 жыннан бірнеше миллионға шейін қызметкері болады. Ол оны білуі де мүмкін, білмеуі де мүмкін. Ол қызметкерлер біреудің со жоғын тауып беру арқылы, бір-бірінің үстіне шығып, бір хабарлар ұрлау арқылы бұл адамға әртүрлі суретте келеді. Бірінші суреттері, жұртқа атақты танылған суреттері, мен атаңмын, мен бабаңмын деп келуі. Немесе басқа ата, басқа бабалардың суретінде келуі. Бұл жынның әйгілі осындай әдеті. Сондықтан менің атам келіп тұр, жаңағыдегі мына жерден сөйлейін деп тұр деген нәрсе, бірден түсіне беріңіз, бәрекелді, мына кісінің жанында құйыршығы бар екен деп. Егер өтірік айтып тұрмаса. Сонан соң, бұл нәрселерге сену, осы шарлатандарға барып сену, солардың айтқанына иман келтіру біздің исламға сондай ауыр зардабы сонша, пайғамбарымыз кімде кім осындай көріп келге барса, оның айтқанына сенсе, менің алып келген нәрсеме кәпір бопты дейді. Бұл туралы Аллах тағала шайтандар кімге түседі? Сендерге хабар берейін бе? Олар әрбір өтірікші күнәһарға түседі. Олар шайтандарға құлақ салады.
олардың көбі өтірікші деп айтқан. Қатты тәубе қылғаны абзал. Тәубе шарттары: қателігіңді, күнәңді мойындап, қатты өкіну. Күнәлі істерді бірден үзілді-кесілді тоқтату. Оларды қайталамауға шынайы ниет етіп, барынша тырысу. Ренжіткен адамдардың ақысын қайтару немесе олардың кешірімін алу. Палшы, балгер, бақсы деген нәрсе сол. Бақсы деген нәрсе де сондай. Ана жынмен ойнайды. Бір би билеп немесе бір музыка тарту арқылы жаңағыдай әлгі адам бір нәрселер немесе бір шөптерді иіскеу арқылы өзінен кетеді да, анау адамның ішіне жын енеді. Сөйтіп жын сөйлей бастайды. Анау адам білмеуде мүмкін не сөйлеп не қойғанын. Жын сөйлей бастайды. Тіпті дауысы да өзгереді ол адам. Әйел болуы мүмкін, еркек болуы мүмкін. Әлгі бақсы сол өзі кетіп қалады да, жаңағы енді мен әдейі қарапайым тілде айтып, бұл әрқайсының өзінің сөздері бар, жаңа парапсихологияда өздерінің аттары бар. Ананы пәленше дейміз, мынаны түгенше дейміз деп. Үйтіп жіліктеп, жаңағыдай майдалағым келіп атқан жоқ. Енді сиқыр да жын арқылы жасалынады, және бірнеше түрімен жасалынады. Бірінші, сиқыр адамдар өздері бір нәрселерді оқу арқылы жасалынады. Бұл ең ақымақ сиқыршылар, қолынан дым келмейтін бейшаралар. Екінші дәреже сәл жоғары сиқыршылар белгілі бір жындарды бағындыру арқылы жасайды. Ал мықты сиқыршылар жындарменен кәдімгідей таниды, көре білетін сиқыршылар бар. Олар сиқырын бір дұға оқу арқылы жынды бағындырып байлап, сол арқылы жасатады, немесе жынға айтады, бұйрық береді. Оның өзі емес, жыны сиқыршы болады. Жыны көшеде кетіп баратқан бір бейшара жынды ұстап алады да, әлгі адамның ішіне тық қоя салады, болды, сиқырлайды да. Ол бейшара ана кішінің ішіне кірген жын қаяқта екенін де білмеуі де мүмкін да. Сондай дәрежеге шейін бар. Яғни бір үлкен орасан сиқыршы басқа бір жынды күнәсіз бір бейшара жынды алады да, тыға салады бір нәрсеге. Енді бұның енді жасалу жолдары да басқасы, оған кіргім жоқ, бір бумағыр әңгіме болып кетпесін деп жатырмын, қалайық. Сиқыр жұмысы исламда тыйым салынған істерден. Бұны емдеудің екі ақ жолы бар. Сиқырды сиқырмен емдейді. Мұған да ислам тыйым салған. Екінші жолы сиқырды Құран жолымен емдейді. Пайғамбардың көрсеткен жолымен емдейді. Ол ем туралы айтамын қазір. Көз тиюге келетін болсақ та, көз тию де жын арқылы жасалынады. Оған да көзді тиетін, жаңағыдай не қылатын, адам тарапынан да, жын тарапынан да баратын жындар болады екен. Солар. Осы жерден бір қайырма қылайық та, емдік туралы бір кішкентай тоқталып кетейік. Енді емдеу әдістеріне келетін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әр дертке Алла шипасын берген. Емделіңдер деген бұйрығы бар, сахих бұйрығы бар. Әр дертке Аллах шипасын берген. Емделіңдер дейді. Сонан біреулер бір хадис айтады. 70 мың адам Алланың бір мейіріміне бөленіп, сұрақ жауапсыз жәннатқа кіретіндігі туралы хабар бар. Сол хабарда айтылғандағы ондай адамдар қандай адамдар деген кезінде пайғамбарымыз бір сипатты айтады. Олар дауаланбайды, немесе өздеріне дем салдырмайды деген мағынадағы бірнеше мағынада сайып келетін сөздер бар. Осы сөздерден алады да біреулер айтады, дем салдыруға болмайды. Ол бидат дейді. Ол ондай да, ол мұндай да дейді. Бір нәрсені бидатқа шығару үшін қалайық. Мен өткен сабақтарда айтып кеткенімдей, шариғатқа қарсы іс болу керек. Және анық сізде дәлел болу керек. Оны жаңалық деп айту үшін. Көрінген іске бұл нәрсені апарып жабыстыра бермеңіз. Бұл наклейка емес қолыңыздағы. Сіз маляр емессіз. Әр нәрсені бояй беретін.
Бидат ісі, сөзі бұған жабыспайды, жабыстырсаңыз да супергілеймен болса да. Ең үлкен сәләфтарымыз да бұл амалды жасаған пайғамбарымыздан да сахих хабарлар бар. Пайғамбарымыздың өзі де өлер шағында Айша анамызға дем салдырғандығы хабары бар. Айша анамызға өзінің өлер шақтарында ауырып тұрған күндері Айша анамызға дем салдырған. Басқа сахабалар да дем салдырған сахабалар бар. Өзінің балаларына дем салған сахабалар бар. Бұның бәрі сахих хабарлар бар. Бердің келе сәләфтардан ішінде мысалы ең бидатпенен қатты күрескіштердің біреуі Ахмад ибн Ханбал болса, Ахмад ибн Ханбалдың өзі де жын оқығандығымен әйгілі аты шыққан. Бұны айтатыным халайық жын мәселесінде мұны оқудың әдісі жолы бар. Бұл білімді сол Құран аяттарынан шамаңыз жеткенше оқылатын нәрселер бар, жолы бар. Енді бірақ қалайық. Осы жерде үлкен ескертпе бар. Бұл нәрсені арнайы кәсіп қылып алып, бұл нәрсені барлық адамда жын бар екен, ой, анада да жын бар екен, мынада жын бар екен деп, жын деп басының бәрі жын болып кетпесін. Екіншіден, бір жынды ұстап алып, анада жын бар ма, мынада жын бар ма деп анализатор болмаңыз. Бұл өтірік хабар. Сіз палшы боласыз о кезде. Палшы да бір жыннан сұрамай ма хабарын? Сіз де дәл сол сияқты бір жыннан сұрап отырсыз, түсінесіз ба? Сондықтан бір жыннан екінші адамда жын бар ма деп сұрауға ақыңыз жоқ. Сіз палшы сияқты болып қаласыз. Сонан соң тағы да бір нәрсе қалайық. Егер сізді бір нәрсе қатты мазаңызды алмаса, қатты қинамаса, мен тексеріле салайшы дегенді де қойыңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның заманында бір әйел кісі келеді. Естен танып құлайды екен. Құлағанда сонша енді қатты құлайды екен. Содан қиналғаннан пайғамбарымызға келіп, я Расулалла, маған дұға қылыңызшы, Аллах маған шипа берсін дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оған екі нәрсе ұсынады. Біріншісі, Аллахтан шипа сұрамаймыз саған. Саған иншалла жаннат дейді, сабыр қылсаң. Екіншісі, Алладан шипа сұраймыз, сен емделіп кетесің иншалла. Арғара амал қыласың. Болды. Не істеймін дегенде, я Расулалла, мен сабыр қылам дейді. Маған дұға қылмай қойыңыз дейді. Бірақ бір өтінішім бар. Мен естен танып құлағанда әуретім ашылып кетпесе екен деп дұға қылыңызшы дейді. Әйел кісі ғой бәрібір. Содан пайғамбарымыз дұға қылып, ол кісі өлгенше осы науқасымен кетеді. Бірақ қанша құласа да әуреті ашылмайды. Осыған ұқсас хабарларды айтатын болса қалайық. Сіздің мазаңызды қатты алмаса, мысалы сіз естен танып қатты құламасаңыз, сіз енді бір көзіңізге бір нәрселер көрінбесе, құлағыңызға бір бөтен дауыстар естіліп, қатты миыңызды ашытып, жұмыс жасаудан шынымен қатты мазаңызды алмаса, күмән сұрамаңыз. Бір күмәншіл бауырларымыз бар. Мына жерінен өтіп бара жатыр, мына жерінен кетіп бара жатыр, мына жерінен өтейін деп жатыр. Біліп қойдым, көріп қойдым мына жерінде деп. Сондай күмәншілдікті қойыңыздар қалайық. Сөйтеді да жын туралы қай жерде кітап болса, қай жерде газет болса, соның бәрін шұқылайды да жүреді. Басқа жұмысы жоқ. Ойының бәрі сол болып кетіп қалғанда. Тақуалық етсеңіз, азаннан кешке шейін шамаңыз жеткенше Алланың құлшылығында болып, шама жетсе ораза тұтыңыз, шама жетсе нәпіл намаздар оқыңыз, сауап амалдар істеңіз, жетім жесірге қарасыңыз, садақа беріңіз, бере алмасаңыз ортасында тұрып беруге шақырыңыз. Әйтеуір сол амалдардың арасында жүрсеңіз, иншалла Алла тағала сізге де қарасады. Ұзын сөздің тобықтайтыны қалайық. Жын деген әлем оттан жаратылған әлем. Бұл да бір халық, оның ішінде мұсылмандары да бар,
қатты тақуа кісілері де бар, бірақ пайғамбар болған емес, болмайды да. Солардың іштерінде пайғамбардың хабарына қарағанда бұзықтары көбірек. Бұзықтары жындардың ішінде көбірек. Тағы бір айтып кететіні, мысалы, оларда бір халық, оларда үйлі жайлы болады, оларда еркек ұрғашысы болды, оларда баласы бар, үлкені бар, оларда әртүрлі жасайтынына қарай сан-сан тайпалары бар. Мысалы, біреулері бар, 1000 жасайтындары бар, біреулері бар, біздер сияқты 50, 60, 70 жасайтындары бар. Яғни сан мыңдаған түрлері бар, тайпалары бар, реңдері бар дегендей нәрсе ғой. Ол да бір әлем. Бірақ бұл әлем адам әлемі менен жақын параллель жатқанымен, мұсылман адам бұлар менен араласып, бөлісіп, құда жекжат болудың қажеті жоқ. Сондықтан айтатыным, жын әлемі болса шетке ысырып тастаңыз. Сенесіз бар нәрсе. Бірақ бұны қуалап арқасынан, бұл ондай болады екен, бұл мұндай болады екен, олай екенді, бұлай екенде, мұны ізденіп басыңызды қатырғаннан гөрі көбірек Құран жаттаңыз, көбірек білім іздеңіз, көбірек сауап амал жасап ақыретіңіздің қамын ойлаңыз. Сіз қашан өлетініңізді білмейсіз. Алла тағала қазір алама жаныңызды, ертең алама білмейсіз. Сол әлемді өз жайына өзін қалдырыңыз. Бізден тек қана сенім ғана талап етіледі, одан басқа еш нәрсе талап етілмейді. Бүгінгі